амандық саулық сұрасқан, көңілдерінен күн ашқан, тойлары тойға ұласқан. Айналдым алты алаштан, қазақтың тойы бітпесін, ақ тілек бата жатталған. Қазақтың тойы бітпесін, берекелі елге бақ қонған. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям айтқан ғой ағайындар, үйлеріңдер көрейіңдер, мен үмметімнің көптіктерін мақтанамын дейді. Бүгін міне пайғамбардың сүннетін орындап жатыр, құрметті ағайындар. Ал енді рұқсат болса, қазақтың қасиетті домбырасымен жас келіндеріміздің бетін аштан деймін ағайындар. Ай, біз қазақ жай жататын ел екенбіз, бүгінде толастап тұр берекеміз. Ай, қашанда жауынан адал болып, осына адал болған көрегенбіз. Ай, Мұхаммед әлінің тойымен қатар келген ағайын құтты болсын наурыз. Ай, мерекеміз, ай, мерекеміз, ай. Құрал жатқан самайын, қадір тұтқан ағайын, бағам деп жүр әлі де немеремнің талайын. Бағам деп жүр әлі де шөберемнің талайын. Анау тұрған атаңа, анау тұрған атаңа, ал ендеше жас келіндердің әулетті үлкендеріне бір сәлем. Әбересем алашқа өнім жеткен, той көрейін ағайын бүгін көппен. Тойларыңыз ағайын құтты болсын, Астананың ақ төрін өбірлеткен жаңа берсін. Ғашықты жаңа берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Келін керек ағайын құтты болып, әр жыл сайын бір ұлдан аға берсін. Әбубәкір әкеміз аман болып, немерені шұбыртып баға берсін. Ағайындар қосылса бұл тілекке, екі қолды аямай соға берсін. Соға берсін, соға берсін, бола берсін. Біздің қазақ той жасауға шебер екен, еңселі елді көрсем елең етем. Қазақтың маңдайына тойды берген, я жаратқан сенде деген керемет ең. Біздің қазақта ассалаумағалейкум деп сәлем береді. Ол Алланың сәлемі болсын деген екен. Той жасаған қазақтың тағдырына не жетеді алаштың ән жырына. Ассалаумағалейкум қазақ елі, Алланың нұр жаусын барлығына. Ұлдарыңыз ұлықты, қыздарыңыз қылықты, тойларыңыз ырысты. Осындай той қалған шаңыраққа ағайын жұмысты болсын деген тілек ниетімізден. Жанашырым мана, барасырым мана, барасылым мана, шуағымсың, бақпарымсың әке, зорлығымсың әке, қорғанымсың әке, шырағымсың. Мына Алладан түскен 4 кітап болса, сол 4 кітапта өзгермеген бір аят бар екен. Ол әке-шешенің разылығы. Егер әке-шешенің разылығы болмаса, Алла разы болмайды деген құрметті ағайындар. Бүгін міне ат жалын тартып білетін ұлы азамат болып, отау құрған шақта асқар тауы әкемен аяулы ананың да арманы орындалған сәт, құрметті ағайындар. 4 дос шықсын. 4 дос. Мен деген білекті де жүректі анемиямен ауыратындар керек емес. Қазақтың ұлттық ойыны арқан тартысты өткізсек деп жатырмыз. Мұхаммед әлінің намысын қорғайды. Аха. Мына жаққа қарап тұрсам, білек армияға баратындар. Мына жаққа қарап тұрсам, армиядан қашқандар десең. Қалжың, әзір. Ойнап жатамыз енді. Ол міндеті менің. Ал кеттік. 1, 2,
машина сирейді өткізеді. Бір, екі, үш деп отыра, ағаларды сәт демалып алыңыздар, отыра беріңіздер. Егер әйел адам намазын оқып, оразасын ұстап, өзінің жұбайының разылығын алса, Аллах тағала жұмақты уәде еткен. Тортқа қарап тұрып таң қалдым, Шымкенттегі 59 миллион тортты мұнда келіп қалды ма деп. Жоқ, біз ысырапқа жол бермейміз. Біз мұсылманбыз. Ал. Иә, өзіңізге. Аяма. 3 қабат торт, 3 қабат торттан 3 тілек ағайын. Құдай қаласа, Мұхаммед Али мен Торжан аның үйі 3 қабат коттедж болсын ағайын. Дұрыс па? Иә. Және де 3 қабаттың іші толған ұл мен қыз болсын ағайындар. Алланың қолында бәрі. Бірақ келіндеріңіз 2 қабат болсын деп қоямын. Көп ұзамай. Шілдехана бесік тойы болсын ағайындар. Әкем біреу, анам да біреу менің, олар барда сүйенер түреулерім. Олар барда береке, көргенім жоқ қабақтан шыққан түнерген. Менің досым әкесін жек көреді, бізбен ісі жоқ оның деп сөгеді. Жамандайды сыртынан тістенеді, бір-біріне бітпейді өкпелері. Дос тапса да адамдар, тапса дағы, әке біреу табылмайды ақшаға да. Жамандасаң әкеңді, саған әке береме жақсы әкесін басқа бала. Әге білек, саусақтары балалары, қан тамырмен жалғасқан аралары, ана тамыр бойымен бәріне де тіршіліктің жылуы таралады депті Фариза анамыз. Тамадан асабаны айтып отыр ғой. Асабаны таңдаған даусыңыздар. Дұрыс таңдапты асаба, сізге Алла разы болсын. Иншалла, мына өзіңіздің бүкіл жағдайды істеп жатқан осы асабаның өзінің командасы, жаңағы барлық көріністі де жасап жатқан. Бәрекелді. Ал енді аға айтып жатыр қой, мына жерде анамызға қарап тұрып, қыздарына қарап тұрып, бәрі бірдей, немересіне де бірдей кәдімгі көйлек тіктік болса, тағы бір көйлекке заказ беру керек шығар. Бір жағына қосылып жатыр ғой өйткені. Бәрекелді. Ағайындар айтып жатырмыз, қыз бала бақытты болам деп келмейді, бақытты етем деп келеді. Осы әулетті бақытты етсін деп бір қошемет ұрып қояйық. Мына енді жүздің түрін білгенше бірдің атын біл дейді. Мына енді қап-қара бала қайдан болды десеңіздер, өзімді таныстырып кетейін. Менің есімім Бауыржан. Оралда туып өскенмін, Оралда жүріп қой бақтым, Астанаға келіп той бақтым. Ағайындар, бүгінгі кеште тамшыдай ғана өнерім болса, сіздерге арнадым ағайындар. Тек қана сіздердің кештеріңізде жалғыз мен емес, осы бейне камераға түсіріп жүрген, фотоға түсіріп жүрген және де музыкамен әрлеп, билеп жүрген бейші қыздарға бір қошемет болса ағайындар. Көп рахмет.